Нұрсұлтанда сағат 11:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Елде астықтың 95% орылды. Бүгін премьер-министр Асқар Мамин үкмет отырысында осылай деп мәлімдеді. Биыл өнімнің жалпы көлемі 18 миллион тоннаға жетуге тиіс. Бұл астық Қазақстанның қажеттілігін молынан қамтамасыз етеді. Мұның сыртында 6 тоннадан астамы шетелге экспортталады. Биыл өнімнің сапасы жоғары, бидайдың қабырлық көрсеткіші 74%-ке жетіп отыр. Қазір биылғы қуаңшылықтың салдарынан әлемде астық жетіспеушілігі сезіледі. Енді экспорттаушы елдер біраз қағылуы мүмкін. Ал біздің елдің экспорттық әлеуетінің сақталуы ерекше маңызға ие. 2025 жылға дейін Екібастұз қаласының экономикасына 737 миллиард теңге инвестиция құйылады. Үкімет отырысында кентті дамудың кешенді жоспары да қаралды. Елдің ірі индустриялық және энергетикалық орталығы Екібастұзда 17 мыңға жуық жаңа жұмыс орны ашылмақ. Ал жалақы көлемі 43%-ке өсіп 300 мың теңгеден асады. Инженерлі коммуникациялар индустриясы, көлік және тұрғын үй инфрақұрылымы, әлеуметтік сала мен экологиялық проблемалар шешуге бағытталған 114 жоба жүзеге асырылады. Сондай-ақ өңірде темір жолы кластерінің өнімдері, ферроқорытпалар, техникалық кремний, жартылай кокс, көмір электраттары соғылған бұйымдарды өндіретін және жабдықтарды жөндейтін зауыттар салынбақ. Ресейдегі жоғарғы оқу орнында болған атыстан соң біздің елде де алаң туды. Енді білім нысандарының қауіпсіздігі тексеріледі. Бұл туралы ведомство жиында айтылды. Яғни балабақшадан бастап мектеп, колледж, университеттердің қауіпсіздік құрылымдарына толық қамтылуы және оқыс оқиғаларға дайындығы пысықталады. Сондай-ақ жатақханаларда назардан тыс қалмайды. Сала мамандарының мәліметі бойынша қазір елде 107 университет видеокамерамен жабдықталған. 60-тан аса оқу орнында кіріп шығудың электронды жүйесі жұмыс істеп тұр. Мектепте оқ атылып, екі оқушы жарақат алды. Дәрігерлер зардап шеккендердің өміріне қауіп жоқ дейді. Барлық оқушылар кампус аумағындағы теннис ойын алаңына эвакуацияланды. Оқиға ақыртың Вирджина штатындағы Ньюпорт Ньюс қаласында болған. Белгілісі, кәмелет жасқа толмаған күдікті оқу орнына келіп жағалай оқ атқан. Оның не себепті мұндай қадамға барғаны белгісіз, күдіктінің кім екені де әзірге құпия. Бір анығы полиция ұстаған. Оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Оқушыларды эвакуациялау жұмыстарына полиция қызметкерлері мен өрт сөндірушілер жұмылдырылды. Дәрігерлер зардап шеккендерге дер кезінде көмек көрсетті. Бір адам бетінен жарақат алып, екіншісінің аяғына оқ тиген. Зардап шеккен екі оқушы да 17 жаста. Ресейдің Прем қаласындағы университетте болған атыста мерт болғандардың тізімі жарияланды. Марқұмдардың үлкені 66 жастағы әйел, ең жасы 18-де екен. Жарақат алғандардың арасында Ирак студенті бар екені белгілі. Оқ атқан Тимур Бекмансұровтың әкесі баласының ешкімен араласпай үнемі компьютер алдында отырғанын айтты. Естеріңізге сала, кеше 18 жастағы Тимур Бекмансұров университетте оқ атып 6 адам мерт болған еді. Тағы 20-дан астам жарақат алған. Қазір 9 адам ауруханада хал үстінде жатыр. Кения астанасы Найробидегі мектептердің бірінде өрт шықты. 40 оқушы ауруханаға түскен. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, түнде науқастардың тыныс алуы қиындапты. Дәрігерлердің көмегіне жүгінген 15 адам қазір үйіне оралды. Қалған мамандардың бақылауында. Олардың өміріне еш қауіп жоқ дейді ақ халаттылар. Абырой болғанда адамдар аман, құтқарушылар балаларды ғимараттан дер кезінде эвакуациялап үлгерген. Өрттің не себептен шыққаны әзірге белгісіз. Павлодарда көп қабатты үйде өрт шығып, 34 жастағы азамат тірідей жанып кетті. Өрт Жамбыл облысының таулы аймағындағы әбігерге туғызып отыр. Ал Нұрсұлтан қаласында велосипед ұрылары ұсталды. Осы және өзге де жаңалықтар келесі топтамамызда. Павлодар қаласында пәтер өртеніп, оқиға орнында 34 жастағы азаматтың мүрдесі табылды. Төрт бөлмелі пәтердің жатын бөлмесінен өрт шыққан. Құтқарушылар келгенге дейін көпқабатты үйдің 10-нан астам тұрғыны қауіпсіз жерге шығарылды. Екі адамға медициналық көмек көрсетілді. Мамандардың болжамынша өрт темекі тұқылынан тұтанған. Көпқабатты үйдің 5-ші қабатында 4 бөлмелі пәтерден
жалпы ауданы 8 шаршы метр құрайтын өрт орналды. Өрт сөндірушілер келгенге дейін үйдің есі 1967 жылы және 1966 жылға пәтер иелері эвакуацияланды. Апаттық медицина катастрофа қызметкерлері дәрігерге дейінгі көмек көрсетілді. Соңынан бірінші ауруханаға жеткізіліп, жатқызылды. 26 және 25 жастағы екі жігіт Нұрсұлтан қаласындағы көпқабатты үйлердің паркингтерінен велосипед ұрлаумен айналысқан. Күдіктілер Шығыс Қазақстан облысының тұрғындары болып шықты. Екі дөңгелекті көлікті ұрлау үшін арнайы құралдарды қолданған. Соңғы рет олар 109 мың және 50 мың теңгенің велосипедтерін айдап кеткен. Күдіктілер кінәсін мойындады. Дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Шығыс Қазақстан облысының тұрғыны қолдан тапанша мен мылтық жасаған 56 жастағы күдіктіден 100-ден астам оқ-дәрі мен 6 қару тәркіленді. Олардың қатарында 5,16 миллиметрлік калибрлі пистолет пен тіркелмеген ТОЗ-34 маркалы қару бар. Күдікті сот санкциясы бойынша қамауға алынды. Қылмыстық кодекстің екі бабы бойынша іс қозғалды. Оның кінәсі дәлелденсе 5 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жамбыл облысындағы Тұрар Рысқұлов атындағы таулы жерде болған өрт сөндірілді. Мамандардың айтуынша, тілсіз жау адамдардың салғырттығынан шыққан. Қызыл жалынды сөндіруге 250-ден астам маман мен 42 техника жұмылдырылды. Барлау нәтижесінде өрттің 650 гектар жерге жайылғаны белгілі болды. Түркістан облысының ювеналды полицейлері 22 жас өспірімнің ата-анасын жауапқа тартып, әкімшілік хаттама толтырды. Олардың балалары түнгі уақытта ата-ананың қарауынсыз қалған. Мәселен, Сарыағаш ауданында балалар мезгілсіз уақытта көше кезіп жүрген. Олардың барлығы полиция бөліміне жеткізілді. Жалпы жас өспірім алдын алу шарасы барысында облыс аумағында жеткіншектерге қатысты 850 құқық бұзушылық тіркелді. Ақмола облысы Шортанда ауылының 65 жастағы тұрғыны саңырау құлақ жинауға шығып адасып қалған. Ер азамат скутерін орманда қалдырып жаяу кеткен. Осылайша зейнеткер алысқа кетіп қалғанын да байқамай қалған. Абырой болғанда полицейлер жоғалған қарияның ізіне түсіп тауып алды. Испания мен Италия полициясы онлайн арқылы халықты алдап ақша тапқан ірі қылмыстық топты қолға түсірді. Екелдің аумағында жүргізілген операциялар кезінде барлығы 106 күдікті тұтқындалды. Қамауға алынғандардың басым бөлігі Италия азаматтары, заңсыз әрекеттерден негізінен осы мемлекетте жасалған. Күдіктілер адамдарды алдап онлайн арқылы Испаниядағы банк есепшотына ірі көлемде ақша аударуға көндірген. Түрлі ұйымдардың құрамына кіріп ақша болып салаған. Ал қолға түскен қаржыны криптовалютаға айналдырған немесе басқа жолмен пайдаларына жаратқан. Қылмыстық топ елдің өзінде 10 миллион евро пайдаға кенелген. Испанияның Ла-Пальма аралындағы Кумбре-Веха жанар тауының атқылауы кезінде таудан құлаған ыстық шоқтан 100-ге жуық үй бүлінді. Апат ауданынан 5,5 мыңнан аса тұрғын дер кезінде қауіпсіз жерге көшірілгендіктен ешкім жапа шекпеген. Ғалымдар лаваның ағуы бірнеше аптаға немесе айға созылуы мүмкін деп отыр. Түтінде төңіректі тұмшалап тұр. Әуе компанияларына Канар аралдарының үстімен ұшпауға кеңес берілген. Мамандар жанартаудың атқылауы жалғасса, батыс Еуропа мен солтүстік Африкада әуе байланысы қиындайды деп отыр. Айта кетейік, Кумбре-Веха жанартауы соңғы рет 1949 жылы атқылаған. Pfizer және BioNTech вакцинасы сынақтың екінші фазасынан сәтті өтті. Бұл шараға 5 пен 11 жас аралығындағы балалар қатысқан. Компания зерттеуінің нәтижесі бойынша препараттың қауіпсіз екені жария етілді. Сынақ барысында балаларға дәрінің екі компоненті егілген екен. Екінші доза 21 күннен кейін салынған. Мамандардың айтуынша вакцина оңай қабылданды. Ағзада ауруға қарсы антиденелер бір айдан кейін пайда болған. Енді жыл соңына дейін препарат 6 ай мен 5 жас аралығындағы балалар арасында сыналмақ. Зерттеу нәтижесі жылдың соңында жарияланады.
Англия жасөспірімдерге екпе салуды бастап кетті. 11 мен 15 жас аралығындағы оқушылар Pfizer мен BioNTech вакцинасының бірінші дозасын қабылдап жатыр. Ғалымдар оның қауіпсіз әрі жанама әсерінің өте сирек жағдайда байқалатынын айтады. Ең бастысы вакциналау науқаны оқу процесінің тоқтамауына септігін тигізуге тиіс. Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Жасөспірімдерге екпе егу ковидтің мектепте таралуын толығымен тоқтатпайды, бірақ жұқтыру жағдайларын азайтуға көмектеседі. Мәліметтерге сәйкес вакцинаның бір дозасының өзі дельта штамын жұқтыру қаупін шамамен 55%-ке кемітеді екен. Медицина қызметкерлерінің пікірінше, екпенің екінші компоненті балаларға әзірге көктемге дейін салынбайды. Ұлыбританияда кәмелет жасы ретінде 18 жас бекітілген. Бірақ егер жасөспірім вакцинаның өте сирек жағдайда байқалатын жанама әсерінен қорықпаса, әке-шешесінің рұқсатынсыз-ақ екпені ерікті түрде қабылдай алады. Көп жағдайда бала да, ата-ана да қарсылық білдіріп жатқан жоқ, дейді биліктегілер. Біздің ойымызша вакцинаның берер пайдасы зияннан әлдеқайда асып түседі. Біздің қолымызда дәрігер әріптестерімізден келген бұлтартпас айғақтар бар. 2020 жылдың наурызынан бергі білім берудегі олқылықтар балаларға ауыр соқты. Олардың денсаулығына, психикалық жағдайына қатты әсер етті. Бұл тенденция әсіресе тұрмысы нашар отбасылар тұратын аудандарда ерекше байқалды. Балалардың барлығы дерлік ауруды жеңіл түрде өткізеді, дейді мамандар. Соңғы 12 ай ішінде Англияда 25 бала ковидтің құрбанына айналыпты. Көпшілігінің денсаулығында бұған дейінде айтарлықтай кінәрат болған. Тек 6-ау ғана бұрын соңды ауырмаған. Англияда екпені мектептерде, Уэльсте вакциналы орталықтарында, Шотландияда клиникаларда кезекке тұрып қабылдауға болады. Солтүстік Ирландиядағы жасөспірімдерді вакциналау қазан айында оқу орындарында жүргізілмек. Меніңше қатарластарының бәрі риза. Енді біз ковидтен қорықпай көшеге шыға алатын боламыз. Мен екпе алу туралы дұрыс шешім қабылдаған ұлыммен мақтанам. Оқушылардың барлығы мектепте оқулары керек деп есептеймін. Вакцинаға наразы топтар мектептерге келіп, кедергі келтіруі мүмкін. Бұл жағдайда мұғалімдер дереу полицияға хабарлауы керек. Pfizer компаниясы өз вакцинасының 5 жастан 11 жасқа дейінгі балаларға да қорған бола алатындығын дәлелдеп отыр. Енді екпенің ақш, Еуропа және басқа да елдердегі жеткіншектердің қабылдауына ресми түрде рұқсат берілуі күтілуде. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Израиль қайта вакциналау науқаны белсенді атқарып жатыр. Бұған дейінгі зерттеу нәтижесі екпеден кейін жарты жыл өткен соң коронавирусқа қарсы иммунитет әлсірейтінін көрсетті. Сондықтан бұл ел қайта вакциналауды жылдамдата түскен. Жансақтау бөлімдерінен түсіп жатқан статистикалық мәлімет қайта вакциналаудың қажеттілігін көрсетті. Ауыр халдегі науқастардың басым көпшілігі екпе салдырмаған, немесе тек бір дозасын қабылдаған. Сондықтан барлық телеарналар, сайттар мен радиостанциялар күні бойы қайта вакциналауды үгіттеп жатыр. Достарыңызбен бірге тойлағыңыз келсе, вакцина салдырыңыз. Бәрі ыңғайлы. Үшінші екпеге кезек жоқ. Машина талон бергеннен кейін бірнеше секундтан кейін вакцина салдырады. Әдетте мұнда көп сұрақ қоймайды, өйткені вакцина жөнінде жұрт толыққанды ақпаратпен танысқан. Қандай препарат салынатынын, қандай жанама әсері болуы мүмкін және не үшін мұнда келгенін жақсы біледі. Өзім емханада медбике болып жұмыс істеймін. Адамдар вакциналау қажет пе, қауіпті емес пе, үшінші екпе салдыру керек пе деген сұрақтарды жиі қояды. Бұл орталық арқылы күніне шамамен 1000 адам өтеді. Осылай үздіксіз жарты жыл бойы жұмыс істеп келеді. Жүздеген мың адамға екпе жасалып, тек біреуінде ғана аллергиялық әсері тіркелді. Онда да ауыр салдары болған жоқ. Достарымның көбі ковидпен ауырды, сондықтан осы дертпен екпе арасында айырмашылықты көріп тұрмын. Көбі сырқаттан кейін әлі қалпына келе алмай жүр. Ал вакцинадан кейін мен жарты күндей сәл ауырдым, бірақ бәрі өтті. Енді дерттен қорғалдым деп ойлаймын. Израильдің 3 миллионнан астам тұрғыны үшінші екпе салдырған. 60 жастан асқандардың түгелі толығымен вакциналанды. Науқан жалғасып жатыр. Препарат жеткілікті. Израиль коронавируспен күресіп келеді, бірақ жақын арада жеңетін түрі жоқ. Дәурен Ақашұлы, Сергей Ауслендер, хабар 24, Израиль.
Өткен тәулікте елде коронавирус жұқтырған тағы 2093 адам анықталды. Осылайша ауырғандардың жалпы есебі 865 мыңға жуықтап қалды. Алматыда 415, Қарағанды өңірінде 304, Алматы облысында 224, Нұрсұлтанда 190 дерек тіркелді. Қазір елде қауіпті кеселден емделіп жатқандардың саны 69 мыңның шамасында. Дәрігерлердің хабарлауынша мыңға тарта адамның жағдайы ауыр. 143 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал дәл осы коронавируса қарсы вакцинаның қос компонентін елде 6 миллион 200-ден аса адам салдырған. Бірінші дозасын 7 миллион 335 мыңға жуық адам алды деп хабарлайды Денсаулық сақтау министрлігі. Маңғыстау өңірі коронавирустың таралу қарқыны бойынша жасыл аймаққа оралды. Осылайша елде эпидахуал тұрақты өңірлер қатары үшеуге жетті. Бұрыннан бұл тізімде Түркістан мен Жамбыл облыстары бар, ал Нұрсұлтан, Алматы қалалары мен Ақмола, Ақтөбе, Қарағанды, Қостанай және Павлодар қауіптің қызыл деңгейінде. Қалған өңірлер сары аймақ санатында. Елде коронавирустың жаңа бір түрі анықталды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәлімдеуінше ета штамы 4 өңірде таралған. Нақтыласақ, Маңғыстауда 2, Қарағандыда, Павлодар, Нұрсұлтанда бір-бір адамнан табылды. Айта кетсек, вирустың ета түрі алғаш рет 2020 жылдың желтоқсанында Нигерия мен Үндістанда шыққан. Оның ерекшелігі сол, басқаларына қарағанда тез таралады. Дегенмен зардабы жеңіл дейді мамандар. Қазір біздің елде коронавирустың 96 түрі мәлім. Ең көп таралғаны үнді штамы. Бүкіл әлемдегі криптовалютаның 8,12% Қазақстанда өндіріледі. Былтыр ғана 3,5% еді. Яғни айналдырған 7-8 айда 2 еседен асты. Қазір цифрлы валютаны жасаудан біздің ел 3-ші орында тұр. Қарқынды өсімге не себеп болды? Криптовалюта жасау ел экономикасына тиімді ме? Талғатбек Абдығожадан білейік. Әлем бойынша биткоин өндіруде Қытай көш бастап тұр. Былтыр дүние жүзінде жасалған криптовалютаның 70%-тен астамы осы елде өндірілген. Алайда биыл шығыстағы көршілер бұл кәсіптен бас тарта бастады. Яғни майнинг фермаларға талапты күшейтті. Нәтижесінде цифрлы валюта жасаудағы үлесі биыл 46%-ке төмендеді. Есесіне АҚШ пен Қазақстанда криптовалюта майнингі қарқынды дамыды. АҚШ-та 3,14%-тен 16,8%-ке жетті. Қазақстанда 3,5%-тен 8,2%-ке көбейген. Оның үстіне бізде майнинг саласын дамыту үшін криптовалютаны өндіруші фермаларға салық салынатын болды. Оны төлеу қаңтардан бастап міндеттеледі. С 1 января 2022 года вводится налог. 2022 жылдың бірінші қаңтарынан бастап майнерлік фермалар 1 киловатт сағат электр энергиясы үшін 1 теңге көлемінде салық төлеуге міндетті. Есеп бойынша бұл салықтан ел бюджетіне жыл сайын 5 миллиард теңге қосымша кіріс кіреді. Бірақ өкінішке қарай қазір бізде криптоиндустрия жасырын жұмыс істеп жатыр. Өндірілген криптовалютаны айналымға қосу жағы қарастырылмаған. Сондықтан өндірушілер шетелдің нарығында сатады. Сәйкесінше біз салықтан қағылып отырмыз. Бейресми мәліметке қарағанда қазір елде криптовалюта майнингімен айналысатын 30 ірі ферма бар. Олар биткоин жасау үшін шамамен сағатына 450 мегаватт электр энергиясын пайдаланады. Жасырын жұмыс істейтін ұсақ фермалардың саны одан да көп болуы мүмкін. Барлығын тіркеуге алу үшін цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі Астана халықаралық қаржы орталығымен бірлесіп, криптовалютаны айналымға қосу жүйесін қарастырып жатыр. Егер жүзеге асса, көлеңкелі бизнес азайып, салық түсімдері артады деп санайды. Сондай-ақ ірі майнинг компанияларымен бірлесіп, биыл елге 14 миллиард теңге инвестиция тартуды жоспарлаған. Қазірдің өзінде 7 миллиард тайы құйылды. Жыл соңына дейін қалғанын жүзеге асырмақ ниетте. Биткоин жасап байып кету жақсы әрине, бірақ оның өндірісі артқан сайын электр энергиясына сұраныс көбейеді. Өйткені криптовалюта компаниялардың компьютердің көмегімен жасалады. Блумберг агенттігінің хабарлауынша әлемдегі майнинг компаниялар
өткен бір жылда 67 тераватт сағат энергия пайдаланды. Ал бұл осынша энергияны 8 айда жұмсап тастаған. Сарапшылар бұлай жалғаса берсе, жыл соңына дейін әлемде 91 тераватт сағат электр энергиясы тек қана биткоин жасауға жұмсалуы мүмкін дейді. Бұл Пәкістан республикасының жылдық сұранысымен тең. Осы тұста айта кету керек, Қазақстандағы электр энергиясының 70%-ті көмірден, 20%-тен астамы газдан алынады. Яғни ауаға бөлінетін көмір қышқыл газы көп. Ал Еуроодақ елдері келер жылдан бастап көміртек салығын енгізбек. Бұл кәрі құрлыққа тауар экспорттайтын компаниялардың табысына да, ел экономикасына да кері әсер етуі мүмкін. Әлемдегі ең дәулетті 25 әулеттің тізімі жасалды. Кейінгі бір жылда олар басқаратын компаниялардың табысы 22%-ке артты. Тізімді Bloomberg агенттік жасаған, оған сай бай әулеттердің көшін Walmart супермаркеттер желісін басқаратын Walton әулеті басқарып тұр. Олардың байлығы 238 миллиард долларға тең. Екінші орында Mars корпорациясының иесі. Mars әулеті отбасының активтері 142 миллиард ақш долларына жуықтайды. Үштікке Koch жанұясы кіреді. Koch Industry компаниясы басқаратын отбасы 124,5 миллиард долларға ие. Компаниялары негізінен мұнай химия саласында жұмыс істейді. Сондай-ақ дәулетті әулеттердің тізімінде Al Saud, Hermes және Chanel сән үйінің иелері мен Thomson Reuters ақпараттық агенттігінің басшылары бар. Бұған дейін Bloomberg агенттігі ең ауқатты адамдардың тізімін жариялаған болатын. Үштікке Elon Musk, Jeff Bezos және Bernard Arnault кіреді. Енді валюта бағамына тоқталайын. Бүгін Қазақстан қор биржасында ақштың 1 доллары 425 тенге 79 тиын, евро 498 тенге 32 тиын, ал ресей рублі 5 тенге 82 тиыннан саудаланып жатыр. Бүгінгі айтарым осы, сау болыңыздар. Жолда марш жүргізушілер көбейіп барады. Батыс Қазақстан облысында былтырғы кезеңмен салыстырғанда әкімшілік құқық бұзушылық 30%-ке артқан. Алайда Алькатрес қорытындысымен келіспей өзінің кінәсі екенін дәлелдеп шыққандар да бар. Өйткені полицейлердің де қызметін асыра пайдаланатын кезі болады. Автомашину проверь. УАЗ-2114, 21 регион, РФ. Тапа-тал түстегі түсірілім кезінде көлікті мас күйде жүргізген адамды кезіктірдік. Орал Желаев трассасының бойында полицейлер жол ережесін бұзған жүргізушіні тоқтатқан еді. Құжат тексеру кезінде одан алкотест тапсыру сұралды. Медициналық талдау нәтижесінде нарколог дәрігер жүргізушінің ішімдік ішкенін анықтап берді. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 789 бабына сәйкес жүргізуші уақытша қамауға алынды. 608 баптың бірінші бөлімі бойынша ол 15 тәулікке қамалуы және 7 жылға дейін көлік жүргізу құқығынан айырылуы мүмкін. Жыл басталғалы бері мас күйде көлік басқаруға қатысты 717 дерек тіркелді. Соның ішінде 115 адам екінші рет ұсталған. Олар бұрын темір тұлпар тізгіндеу құқығынан айырылғандықтан бұл жолы әкімшілік емес қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Кейбірі жүргізушілер алкотест тапсырудан бас тартып қарсылық көрсетеді. Мұндай жағдайда әкімшілік қамау 20 тәулікке дейін ұзартылып, көлік жүргізу куәлігінен 8 жылға дейін айырылуы мүмкін. Бұрын талдау құрылғысының шкаласы 0,15-ті көрсетсе, жүргізуші айыпталмайтын еді. Ал қазір олай емес. Жаңа бұйрықта шкаланы мүлде алып тастады. Енді медициналық сараптама мен клиникалар айналысады. Полицейлер сол дәрігерлердің шығарған қорытындысын негізге алады. Кейбір жүргізушілер тест тапсырмай сытылып кетуді ойлайды. Алайда бұл айламен құтылмайды. Керісінше жағдайын қиындатып алады. Мұндай жағдайда қосымша акт толтырылады. Медициналық талдау жасатуға жылына орташа есеппен 10 000-ға жуық жүргізуші келеді. Кейбірінің құқығы қорғалмай қалыпты жатады. Әкімшілік сот судьясының айтуынша, кейбір полицейлер айыпталушының құқығын қасақана шектейді екен. Бірінші куәландырудан кейін егер келіспесе, қорытындымен, наркологтың қорытындысымен келіспесе, онда сол тұлғаның манағы қайталап өтуге құқысы бар. Соны көп жағдайда енді полиция органдарымен манағы қызметкерлермен шектейді. Сол жағдай мына сот отырысында анықталып отырады. Қайталап куәландыру өту ол 2 сағат ішінде өту керек. Өткізуге болмайды. Мас күйде көлік басқаруға байланысты қозғалған әкімшілік істердің 8-і тоқтатылған. Жүргізушілер тест қорытындысы теріс екенін дәлелдеп шықты. Олқылыққа жол берген 2 полиция мен 2 медициналық қызметкер жұмыстан босатылған. Еркебас Мадияров, Болат Жарылғасов, Орал, хабар 24.
Ақмола облысында атанасы ішімдікке салынған мыңға жуық бала адам төзгісі жағдайда өмір сүріп жатыр. Жоқшылық қысқан жеткіншектердің алды қылмысқа барып, сол арқылы іні қарындастарына сұрауға мәжбір. Бұл мамандардың сөзі, енді осы мәселені бір жақты шешуге күш салмаса, жағдай ушығып кетуі әбден мүмкін. 300-ден аса бала ата-ананың қарауынсыз жүрген, ал 42 жетіншек түрлі қылмыс жасаған. Өңірде өткен жасөспірім жедел алдын алу шарасының нәтижесі осындай. Балалар көбіне өзгенің мүлкін ұрлайды және бұзақылық жасайды. Жедел алдын алу шарасы кезінде 60 тұрмысы төмен отбасы және 50 бала тіркеуге алынды. Осы жылы 72 ата-ана бала тәрбиелеу құқығынан айырылды. Жауапсыз әке-шешені ата-ана құқығынан айыру ең ауыр және амалсыздан жасалатын шара. Құзырлы мекеме қызметкерлері оған дейін отбасы өкілдерімен түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Дегенмен ескертуді елемей, бұрынға әдетіне басатындар жетерлік. Сондай оқиғаның бірі Көкшетауда болды. Анасы 4 баласымен бір бөлмелі үйде тұрып жатты. Олардың оқуына ешқандай жағдай жасалмаған. 8-13 жас аралығындағы жеткіншектер қараусыз қалған. Анасының ішімдік ішіп, бірнеше күнге жоғалып кететіні анықталды. Елді елең еткізген оқиғадан кейін жасөспірімдер кәмелетке толмағандарды оңалту орталығына орналастырылды. Өңірдегі 700-ден астам бала осындай отбасында өсіп жатыр. Психологтар бұзақылықтың басым бөлігін қараусыз қалған жеткіншектер жасайды және олардың да құқығы жиі бұзылады деп отыр. Барлығы отбасына байланысты. Егер ата-анасы ішімдік ішетін болса, баласы да зиянды заттарға ерте жастан әуес болады. Яғни бұл жерде балалармен ғана емес, отбасы мүшелерінің барлығымен жұмыс жүргізілуі керек. Жайсыз жанұяда зәбір көріп таным түсінігі бұзылған балаларға кешенді психологиялық көмек көрсетілу керек. Ресми мәлімет бойынша өңірде 962 бала қиын жағдайда өмір сүріп жатыр. Өкініштісі сол, олардың қатары жыл сайын артып келеді. Шыңғыс Қалиден, Аслан Әбутәліп, Анатолий Полянный, Хабар 24, Ақмола облысынан. Алматы полициясы кеше-кешке Ақбұлақ шағын ауданындағы жан түршігерлік оқиғаға қатысты брифинг өткізіп, мән-жайды баяндады. Естеріңізге сала кетейік, сот қаулысы бойынша үйді босатуға келген 5 адам оққа шыққан еді. Мерт болғандардың екеуі полиция қызметкері, біреуі сот орындаушысы және оның көмекшісі. Үйдің жаңа иесі де қанды оқиға кезінде көз жұмды, күдікті көп ұзамай қолға түскен болатын. Қазір тілшіміз Гүлжан Көленқызы полиция департаментінен тікелей қосылуға дайын. Гүлжан, армысыз? Брифингте айтылған тың ақпараттармен бөліссеңіз. Дәл қазір брифингте Алматы қалалық полиция департаментінің басшысы Қанат Таймерденов аталған оқиға бойынша екі қылмыстық іс қозғалғаны туралы айтты. Оның біріншісі адам өлтіру болса, екіншісі билік өкілдеріне шабуыл жасау бойынша қылмыстық іс қозғалған. Ал күдіктіге қатысты қазір күдікті абақтыда, ол тергелу үстінде, ал оның оқиға барысында қолданған қару 2008 жылдан бастап өз атына тіркелген, өзіне тиесілі қару болып анықталған. Қазір қаруға сараптама жұмыстары тағайындалған. Дәл қазір оқиға орны әлі де қоршауда. Полиция өкілдерінің айтуынша тергеу тексеру жұмыстары жүруде, сондықтан түске дейінгі уақытқа дейін қоршау алынуы тиіс. Сонымен қатар оқиға орнында қаза тапқан полиция қызметкерлеріне заңда көрсетілген барлық көмектер көрсетіледі деп хабарлады Қанат Таймерденов. Айта кетейік, полиция қызметкерлеріндегі табелді қару болған, бірақ олар оны қолданбаған, неліктен қолданбағаны туралы тергеу-тексеру амалдарынан кейін белгілі болады. Айта кетейік, қазір ведомствоаралық комиссия жұмыс істеуде оқиға бойынша. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Гүлжан, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Гүлжан Көленқызы болатын. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Жуалыдағы бірнеше ауылда ауызсу тарту жұмыстары мерзімінен 9 айға кешікті. Мердігерлер істі сапасы атқарғаны бұлай тұрсын, біраз жұмысты толық аяқтамай тастап кеткен. Бірақ соған қарамай тапсырыс беруші аудандық әкімдік қабылдап алған. Енді теріс Алатау елді мекендерінің тұрғындары сусыз отыр. Жуалыға барған тілшіміз Руслан Бақытбекұлын тыңдайық. Теріс ауылы жоспар бойынша орталықтандырылған таза ауыз суға 2020 жылдың 1990 айында қосылу керек болған. Алайда түрлі себептермен жұмыс созылып, мерзімінен кешіккен. Соңында тендерді жеңіп, жұмысқа кіріскен мердігер ісіне салғырт қарап, ақшасын алып кетіп қалған. Жерден қараңыздар, қанша мынау жол, мына жолдыкі, мынау жоқ дегенде 30-35 сантиметр жерден биікте тұр.
Кыстыгын ертен қар күрейт көшенші. Қар күрет, қар күрегенде мұнан сырыпта кетет. Жалғыз бұл емес, ауылда толы батыр. Сыны батқан сыны батыр. Бет ашық, со бой жабылмады. Жабылат деп бізге уәде берді, жоқ. Жұрт су жүйесі талапқа сай жүргізілген жоқ деп отыр. Құрылыс басталған кезде сапасыз істі көрген тұрғындар дабыл қағып әкімдікке бірнеше рет шағымдарын жеткізген. Алайда біздің сөзімізге құлақ асқан адам болмады деп отыр. Мынаның бәрі өтірік істелінген нәрсе, сусыз қалғанымыз қалған, халықтың жанайқайы ол ешкім бізді көтермейді де мәселемізді. Сусыз отырғанымыз отырған, әкім барса мазақтайды. Менің суым бар, мен Көктөбеде тұрам деді. Маған су керек жоқ деді. Міне жиналыста сөйтіп айтты. Сапасыз істің салдарынан қысым жоқ. Кейбір көшеде су жүрмейді. Шұңқырлардың қақпағы сынып, ашық-шашық күйінде жатыр. Шырылдап жүрміз қанша болды Көктемнен бері қарай. Әкім оппозиционердің қатарына қосып қойыпты. Білмеймін, су сұраған кінәміз ғой деймін. Біз айтқанда өзіміз керек нәрсені айтып отырмыз, қасып сатық бәріміз тұрып, есік алып қопарып сатық. Су жоқ қой, несін кіргіземіз? Су болса, ағып тұрса күнделікті. Мен кіргізетін едім мысалы. Мына жерде жеттай баламызды жібереміз. Ол тартамай келіп, мына жақта жылап, арбамен аняққа барғанша су жоқ қой, қазір мейлі қыстың күні еді. Қалай тартатынын өздерің елестете беріңдер. Мән-жайды анықтау үшін су шығатын ұңғыманың басына бардық. Мұнда да жүрдім бардым істелген тірлік көзге ұрып тұр. Бүтін бір ауылға су таратылатын стратегиялық нысанға қарап отырған тірі жан жоқ. Міне біз қазір теріс ауылындағы мынау судың мұнарасына келіп тұрмыз. Міне жағасының барлығы тегістелмеген. Ішке кіріп көреміз бе? Ішке көрейік. Көрейік. Біраз айқайлап көрдік. Міне күзет ешкім жоқ. Оңай кіресің. Қалай болса солай жатыр. Қуанышбай дегеніміз ол жерде қарауылдаған. Бірақ ол жұмысты тастап кетті. Неге? Тастап кету себебі оған айлық төлемейді, ешкім айлық төлемейді. Бұрынғы компания кетіп қалған, жуалы су қабылдап алмаған. Қайта-қайта қоңырау шалып жатып, аудан әкімінің жауапты орынбасары келді. Ол мердігерге де істелген жұмысқа да шаң жуытқысы келмеді. Көзге көрініп тұрған кемшіліктерді бірге жүріп көрсетуге тырыстық. Бұны енді басқан кім кінәлі? Бұл көшеде ауыл тұрғындары. Міне қараңыз, осы жерде өздерінің объектісі міне. Өздерің жасаған, тапсырған объектісі ғой. Жоқ, бұны қазір біздің жуалы суды тегістеп отырған, осындай қалған жұмыстардың бәрін тегістеу, осының бәрі кіргізілген, Руслан. Бәрін санап, қанша қақпақ, қанша не деген бәрін кіргізген. Түсінікті. Енді қараңызшы, міне құрылысшы ретінде айтыңызшы, мынау мұнараның түбі осылай болу керек па? Мұнараның түбі осындай жаңағы үйімділердің бәрін мынау қыстың күні қатты неден ағып кеткені көрініп тұр. Анықталғандай жұмыс толық бітпестен әкімдік жобаны қабылдап алған. Енді оны жөндеуді басқа бір мекемеге тапсырмақ. Ол іске кіріскенше тағы біраз уақыт өтетін түрі бар. Қалай қабылдап алдыңыздар егер кемшілігін көре тұра? Неге сол кезде жасап тастадыңыздар? Мен сізге айтып отырмын ғой, қыс ауасы кезінде ерте қыс суына байланысты оны жөндеуге мүмкіншілік болмады. Көктемде бәрін орны қалпына келтірді. Қабылдаған кезі көктем кезінде қабылданды. Жоқ, қазір мен қалыпқа келіп тұрған жоқ қой. Қар солай жатыр, колодецтер солай шашылып жатыр. Жүр десеңіз барып көрейік. Жоқ, қазір енді қаржы аударылып, қазір жуалы су мекемесі арқылы қалпына келтіріледі. Әкімнің орынбасары жоқ нәрсені жобаға сапасыз істі қаржыға тіреді. Айтуынша көп нәрсе жобалау кезінде қарастырылмаған. Оның үстіне жұмыспен қамту бағдарламасымен тым аз қаржы қарастырылған. 2020 жылы дәл осы бағдарламамен 10 ауданды ауыз сумен қамтуға небәрі 920 миллион теңге ғана бөлінген. Жұмыспен қамту бағдарламасы былтыр қабылданды ғой. Олар алдында тапсырып келді. Былтыр олар уже кетіп қалған сол кезде. Мынаны жылдамдатып упрощенный болып тез өткізіңіздер суландыру процесін жаңа көтеру үшін деп. Сондай ғой. Суландыру процесін сонда отчет үшін жасап отқан нәрсе ме? Неге сапалы нәрсе істелмейді деген нәрсені қойдым деп. Жоқ, мына қара проектіге сәйкес жасалған, біз қазір проектін көрсеміз сізге. Дәл осындай мәселе Алатау ауылында да бар. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24. Жалғастырай, Қытайда миллиондаған адам елді аралап сапарға шықты. Бұл күз ортасы мерекесі. Осы дәстүрлі мейрам айкүн тізбесі бойынша 8-ші айдың 15-ші күніне келеді. Биыл тұрғындар осы мерекеде 3 күн демалады. Мейрамның бірінші күні тек темір жолмен 10 миллионнан аса адам сапарға шыққан. Елдің оңтүстік шығысында коронавирус ошақтары анықталса да, бұл жолы тұрғындарға саяхаттауға рұқсат етілді. Тек мектеп жасындағы балалары бар отбасыларға үйде қалуға нұсқаулық берілген. Ал сапарға аттанғандардың көбі қала маңына жол тартқан. Осылайша жолаушыларды тасымалдау көрсеткіші әжептәуір арта түсті. Мейрамға бір ай қалғанда билеттер түгел сатылып кетті. Өзге жылдардан бір ерекшелік, биыл негізінен жергілікті тұрғындардан тапсырыс түскен.
Қытайдың күз ортасы мерекесі жаңа жылдан кейінгі екінші маңызды мейрам. Ай күн түзбесі бойынша бұл күні астық жинау науқан аяқталады. Мерекеде тұрғындар дәстүр бойынша толған айға қарап, юэбин деп аталатын тәтті тоқаш жейді. Пішіні домалақ юэбин толған ай мен толық отбасыны білдіреді. Өйткені бұл мейрамды атап өту үшін бүкіл туған туыс бас қосады. Әдетте отбасымен жиналып, дастархан жаямыз. Мейрамды атап, айға қараймыз. Достармен кездесіп, уақытты бірге өткіземіз. Юэбин жеуді жақсы көрем. Бірақ өте тойымды. Өзіңді бақылауға жет. Биыл ең көп билет Бейжин қаласына сатылған. Мерекеге орай мұнда америкалық ойын-сауық саябағы ашылды. Пандемияға қарамастан Қытайда ішкі тұтынуды, оның ішінде ішкі туризм саласын барынша ынталандыру шаралары жасалып жатыр. Десе де қауіпсіздік шаралары назардан қалыс қалмаған. Арайлым Жақсылыққызы, Ботагөз Сырғабаева, Владимир Грабарь, Қытай. Елде кейінгі апталарда вирус жұқтыруда өлім жітімде 60%-ке азайған. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжановтың төрағалығымен өткен ведомствоаралық комиссия отырысында айтылды. Осыған орай елде карантин талаптарына өзгеріс енгізілді. Атап айтсақ, 27 қыркүйектен бастап ашық қосымшасын қолдана отырып той-томалақ, отбасылық жиындар өткізуге рұқсат. Тек әр өңірде эпидахуалға байланысты адам санында шектеулер болады. Бұл талап мәдени, спорттық іс-шаралар мен түрлі конференциялар ұйымдастыру кезінде де сақталуға тиіс. Сондай-ақ елде алдағы күндері Ресей, Түркия, Біріккен Араб Әмірлігі, Германия сынды бас-аяғы 16 мемлекетке ұшақ қатынай бастайды. Бұдан бөлек эпидахуал тұрақты саналатын 30 елдің азаматтарына Қазақстан аумағына кіруге рұқсат берілді. Президенттің биылғы жолдауында өнер адамдарын қолдау туралы тапсырма беруі шығармашылық иелерін шын қуантты. Бір елорданың өзінде өмірін өнерге арнаған дегдар болмысты жандар аз емес. Солардың бірі суретші Ғазиз Жұмабеков. Еңбегі ерен, жігері берен азаматтың мазмұнды терең туындылар жайында тілшіміз Назерке Тоғжан баяндасын. Сурет салу Ғазиз Жұмабековке атадан дарыған. Бала күннен ермегі болған бекзада өнер бүгінде өмірінің мәніне айналды. Шебер майлы бояумен тағылымы терең картиналар салады. Аңырақай шайқасын көз алдыңызға келетін мына бір туындысы 30 жыл ішінде талай көрменің көркін қыздырды. Тек уақыт өте келе бояуы солғын тартты демесеңіз, мазмұн өміршең. Мұнда айқын кейіпкер жоқ. Негізгі тарих бойынша бұнда негізі Абылай ханның басқарғанын бәріміз білеміз бұл соғыста. Ескі иллюстрацияларды қарап отыратын болсаң, онда қылышпен бірінің басын шауып жатқанын хан көрсетіп, ол көбінесе енді үлкен кісілермен бірге балаларды қалайды. Өлең айтқанда әдемі шыққан сияқты суреттерде де бір келгі әсемдікті тәрбиелеу керек, ой салу керек. Мысалы, мен мына картинамда қалмақ пен қазақтың әлі соғыспай бір жақындап келе жатқан бірі сәті ғана орысша айтқанда енді көбінесе енді орысша терминдермен өсіп қой птичьего полета дейді сондай жерде қарап тұрғандай болу керек көрермен. Шексіз тарихтың бір сәтін тоқтата алған суретші үшін басты мақсат ұрпақ қажетіне жарар құнды дүние қалдыру. Ұшқыр қиялы мен епсекті қолына сенетін суреткер мұндайда әр детальға ерекше мән береді. Себебі тарихты бейнелеу де жауапты іс. Қателесуге болмайды дейді ол. Мәселен, ғалым жазушы Халифа Алтайдың жазбаларын арқау еткен мына бір картина азаттықтың ақ таңын қадірлеуге үндейді. Суретші жат жерде теперіш көрген Алтай қазақтарының аянышты тағдырын 6 метрлі кенепке сыйдырған. Алайда көлемі тым үлкен болғандықтан көрмеге қойылмай көрерменнің назарынан тыс қалып келеді. Шығыс Алтай, Алтай дейді, Алтай қазақтары дейді. Қазір Шынжаң өлтіп келгесі болып кетті. Кезінде қазақтар қысым көріп Кималай тауы арқылы Үндістан өтіп кеткен екен. Оны біреу білсе, біреу білмейді. Кималай таудан қалай өтеді деген сияқты. Одан өтеу мүмкін емес қой. Ол жерде жоғары қысымда деген сияқты. Сол жерден жас балаларды өткен екен. Халифа Алтай атамыз ол уақытта 5 жасында болған дейді. Сонда көрген білгенін мен суретке түсірдім. Соның бәрін былайша айтқанда халыққа ұсындым. Ол жерде не үшін өткен? Тек қана тілім мен дінімді сатпаймын деп. Басқа ұлттың несін езгісінде қалмаймын деген өрен рух. Бостырған бесіктер бар, былайша айтқанда сол босақ баған бесікке асылған әжелердің суреттері бар. Бұрын қайтыс болып, бірақ көмілмей қалған таспен ғана жауып кете береді екен дейді. Қайырхан отырардың күйреуі Ақтау бекінісі. Қазақтың өткенін шығармашылығына өзек еткен хас шебер әлі талай оқиғаны қағазға түсіргісі келеді. Өткені сурет елдің шежіресін ұрпақ жадында жаңғыртудың ең тиімді жолы.
Алайда алқымнан алған індетпен тұрақты шеберхананың болмауы бұл жоспарға қол байлау. Сондықтан мемлекеттің өнер адамдарына қолдау артса, тарихын танығысы келетіндердің де қатары көбейерет, дейді суретші. Назерке Тоқжан, Ерзат Зайтхан, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, шаңырақта біздің арна осы болсын.